Дәл қазір біз Шығыс кентіндегі Жібек жолы көшесінде тұрмыз. Мұнда бір ай бұрын су құбырларын тарту жұмыстары басталған. Нәтижесінде көше жолдары дәл осындай жағдайға түскен. Тұрғындар жаймашуақ күндері көше шаң болса, жаңбырлы күні батпақтан аяқ алып жүру мүмкін емес деп шағымдануда. Дәл осындай жұмыстар Абдуәли, Елтай және Ақжол көшелерінде жүріп жатыр. Осыған дейін жергілікті жұртшылық көше жолдарына өз күштерімен құм қиыршық тас төсеген көрінеді. Енді сол жұмыстар зая кете ме деп алаңдауда. Шығыс кентінің тұрғындарын алаңдатып отырған тағы бір мәселе жарық. Мұндағы жарық бағаналары 2004 жылы орнатылғанымен түрлі себептермен жиі өшіреді дейді жиналғандар. Светті міне жана міне елдің бәрі халықтың бәрі көп бір 10 күн жақты болды. 10 күн міне мен тұрғалы 15 жылда 10 күн ғана свет көрдім мен осы көшеден болды. Одан кейін жоқ. Ол қашан орнатып еді? Бұл орнағалы 2004 орнатылған. Прожекторлар орнатылған ол ана электрический казна күнмен несімен ауыстырды прожекторларын осы көктемде. Содан кейін бір 10 күн жақты болды. Одан кейін 1 грамм 1 грамм есебет көрген жоқ. Ал сіздер барған кезде сіздерге қандай жауап берді? Біз енді күнде өзбандаймыз, олар күнде әні қосамыз, міні қосамыз, мен де құры шөппен ауыздарын сүртіп отырады болды. Мардымды жауап берген. Мардымды жауап жоқ бізге ешқандай. Ертен, ертен, ертенмен болды сол. Ертенмен аз не тойдырып келеді ғой бізді. Свет жоқ. Жол бұзылды мінекей. Бұрынғыдай емес. Бұрын әлгі өзім үй салуға бастағанда шұңқырларын жауып, барлығын машиналап тасып, өз ақшаларымызға жөндегенбіз. Енді жаңбыр жауса мына жер батпақ. Жүруге болмайды. Мына биыл жақсылық жасап су тартып жатыр. Бірақ енді бұл су біреу айтады келесі жылы қосылады дейді, біреу айтады ноябрьде қосылады дейді. Ноябрьде қар жауып жер қатып қалса біз оны қосылмайды да қалады ғой, онда белгісіз. Сондықтан енді осы істі қолға алып, міне қаланың тура іргесінде тұрып жатқан еліміз енді ауылдағы ел сияқтымыз, енді ауыл шалғайдағы бір ауылдағы ел сияқтымыз. Сондықтан осы жағдайымызды жасап берсе деп сіздерге шақырып отырмыз. Аталған мәселе бойынша жауапты мамандардың да уәждерін тыңдадық. Қанатжан Жылқыбаева көше жолдарына қатысты алаңдамауға болады деп сендірді. Себебі құрылысқа жауапты мердігер ұйым жұмысты аяқтағаннан кейін барлығын қалпына келтіруге уәде берген көрінеді. Мамыр айынан бастап барлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыспен айналысып жатқан біздің мердігерлік ұйым Өскемен қаласынан Сем Арта Строй деген жаңағы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Олар жұмыстарды толығымен аяқтағаннан кейін проектный сметтің документация бар ғой, жаңағы жобалау сметалық құжаттарға сәйкес барлық қазылған жерлер тегістеліп қалпына келтіріледі. Ал жарық мәселесіне келер болсақ, маман қазір қайта жөндеу жұмыстары жүріп жатқанын айтты. Бұған жобалық сметалық құжаттама жасалып, қаржы да бөлінген. Бұл көшелерге жарықты қыркүйек айының соңында дейін қосу жоспарланған. Барлық жаңағы қажетті құжаттар, кабельдер барлық сатып алынды, шамдар, олар толығымен ауыстырылады. Мердігерлік ұйымға ақша бөлінді. Бұл жұмыстар енді осы сентябрь айының 42 айының аяғына дейін бітуге тиіс. Сондықтан тұрғындарға айтарым, аздап шыдамдылық танытып, жаңағы күтсе деп ойлаймын. Өйткені осы айда толығымен бітіреміз. Осылайша бөлім маманы қысқа уақыт аралығында барлық мәселе шешіледі деп жауап берді. Ал тұрғындардың күтуден басқа амалдары жоқ. Рустем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.